Так, мен мына енді видеоден солға бұрылып былай қарай кеттім. Қазір бұл жерге шлагбаум қойып тастаған екен. Енді осымен ары қарай кетеміз 5 километр жерге шыңға примерно. Бүгін мен Фурманов шыңына бағыт алдым. Бұл бір Алатаудың керемет көріністерін сыйлайтын бір жағы, табиғатпен үндесетін, екінші жағы күш жігерді сынайтын сапар болмақ. Ал ендеше бастайық. Құстардың дауысы естіліп жатыр ма? Шың деппін ғой. Мына жолдың ең басына келдім, көтерілдім. Жол осы жерден басталады. Құстар әдемі салып тұр кәдімгідей. Тамаша. Құстардың дауысы деген бір рахат, бір тыныштық сыйлайды жаныма. Керемет. Мен тіпті бір менен басқа ешкім жоқ сияқты мына тауда ша. Әлде елдің бәрі шығып кетті. Немесе енді шығады. Енді қазір сағат 7 болып қалды шамамен. Мына жол бағдарлар Кимасар сарқырамасы дейді. Кимасар шатқалына. Мынау жер айтпақшы Кимасар шатқалы деп айтылады. Ана жерде карта бар. Жаңағы Фурманов шыңына және панорама шыңына қалай шығу керек екен жолдар осы жерде көрсетілген. Анан көрсете кетейін. Менің картам солға бұрылыңыз деп тұр. Бір қазір осы жердеміз. Осы жерден картаға сәйкес мына жолмен кететін, көтеріліп шығатын сияқтымыз. Ал кеттік. Мынандай қараңдар, мен таудың үстімен кетіп жатыр. Негізі төменмен де жүруге болады. Бірақ енді ана жаққа барған кезде, ар жақтан жүрген кезде кішкене қиын болады тауға шығу. Сондықтан кішкене жолымды жеңілдету үшін ең бірінші қиналып алдым. Содан кейін кішкене аздап болсын оңайырақ болады. Осы жолмен ақыры кетіп жатырмын. Қандай демалатын? Демалуға керемет жер негізі. Келем дегендерге судың жағасы. Түнде жаңбыр жауды айтып қояйын. Сондықтан жол кішкене тайғақ қауіптілеу. Абайлап асықпай басып жүреміз енді. Направо пойдешь, медеу дойдешь, налево пойдешь, Фурманов дойдешь дейді. Фурмановқа әлі 4,5 километр. Және Качели әткеншекке 2 километр 700 метр дейді. Осы жерден жол 2-ге айырылады. Бірақ екеуі де бір жол негізінен. Сол жақтағы жол кішкене қатты биік емес. Бірақ соңына келген кезде бәрі көтерілесіз. Сондықтан бұл жол жеңілдеу, бірақ айланып баруға тура келеді. Мына шыңның басын. Мынау төте жол. Тіке кетеді, бірақ таудың жоғарысына қарай шыңға шығу керек болады. Сондықтан мен қиын таңдаймын. Білмеймін сіздерге қалай көрініп тұрғанын. Бірақ биік
кәдімгідей төмен жақты төмен жағы былай кәдімгідей қауіпті абайлап шығу керек. Балшықтар бар, енді жамыр жауған, сондықтан кішкене тайғақтау екен. Так, почему-то менде 3-те 7 дейді. 3-те 9 болып кетті ана жерде, 2,5 болған еді бұған, иә. Пик формула қанша қалды? 3-те 2 километр. Панорама 4-те 2 километр дейді. Әткеншек 1,5 километр. 1 километр жүріппін бағана жерде, не? Кеттік. Так, негізінде мен айтып тұрмын ғой, 4-те жолмен келдім. Қиын жолмен. Негізі келетін жол мынау. Осылай келсеңіздер жеңіл болады. Бірақ мен ондай жол таңдамаймын ғой. Қиын жол таңдаймын. Түгіз қалай алып келді мені. Солай келемін. Мына енді ана жерде адамдар келіп жатыр жайлап. Молодцы, қыздарики. Мен осы жердемін. Формуловқа 1 километр 800 метр қалды. 2520 мұхит деңгейінен биіктікте тұрмын. Мынау осы жерге келгенше жеңіл маршрут екен. Ары қарай енді қиын маршрут кетеді екен. Яғни 1 километр 800 метр. Енді қызық бұзылған деп тұр. Әткеншек дейді. Әткеншек қайда өзі? Жат жолдан адамдар көбейді. Маңызды нәрсе айтайын. Менің құлағымда қазір наушник. Өлең тыңдап келатырмын енді. Жалғыз өзім болғаннан кейін. Бірақ та адамдар өткен кезде наушникті тағып сәлеметсіз бе деп амандасу керек. Өйткені бұл әдеп. Тауда Құдай сақтасын бір қиындықшылар тапып алған кезде осы жаныңыздан өткен адам ғана көмектесе алады. Және қоқыстарыңызды өздеріңізбен тамақтарыңызды жеп болсаңыз жинап кетіңіз. Өйткені сіздің артыңыздан жинайтын бұл жерде тазартушылар жоқ. Адамдар әткеншекті шыңында демалып отыр. Ал біздің демалысымыз осымен тәмам болады деді. Ары қарай енді шыңымыз одан замайын биіктемекші. Биік градусы тағы да қиындамақшы. Сондықтан ары қарай енді қиынның қиыны болады. Мына демалып отқан адамдарды сол шыңға 2 километрдей шыңға көтерілуге дайындалып отыр. Мен айтқан әткеншек осы. Әткеншек те осыны айт. Орағады.
бұлт кіріп келе жатыр. Бұлттың ішінде жүретін болдық қазір. Мынау кемпинг аймақ. Мына жерде бір біреусі екінші анау ар жағында шатыр көрініп тұр. Жақсы жазық жер екен. 800 метр ғана алды. 1 километр жүріп тастадық. Кемпингке шықтық, бірақ тұман болып тұр. Елдер шыққысы отыр. Табличканың жанында. Правильный жер. Көл жер. Тұмандар. Шыққан екен, шықпай екен. Фурманов шыңы тұман болып тұр. Күн шығатын, шықпайтын білмейміз. Сағат 3-терге шығады деген көреміз. Күтейік. Қазір дронды ұшырып көреміз. Бұлт қай уровеньде тұрған. Қазір кішкене тұман сейіліп жатыр да. Бар әлі жауы кетпей тұрып маған көрсетейін деген ғой сіздерге. Аңғарыңыздар. Шығып жатыр мына панораманың шыңы. Соған қарай кетіп бара жатқан сияқтымын. Сияқтымыз панорамаға шығып бара жатырмын бұйыртса. Енді мынау Фурманова жақ тұман болып тұр. Әсіресе мына жақтары ашық болса вообще жақсы болады. Бір сол тізем кішкене ауып келе жатыр. Бірақ енді өзіме мақсат қойып шығайын дедім төбеге қарай. Ал кеттік. Панорамаға кішкентай қалды. Аз қалды. Қайда? 600 метр жүрсем, жарты сағат примерно. Ана панорама. Вот так. Ана таудың мына жағы. Шықтым. Ура, шықтым. Фурманов шыңына шықтым. Құдайға шүкір. Ауру тіземен. Міне мен панорама шыңына жеттім. Міне. Несі тұр? 3260 метр биіктік теңіздің деңгейімен. Енді мұны сұлулықты қараңдар. Көрсетейін. Бұлттар ажылып, әдемі болып келе жатыр. Ана төменде Фурманов шыңы. Бұлай қарай адамдар кетіп бара жатыр. Негізі кругосветка деп айтады. Мына
медеудің астынан бастап ерте шықсаңыздар, ол үшін таңғы 5-те шығу керек. Сол кезде кругосветка жасауға болады. Осымен асып, Шымбұлақ шыңымен ақырын абайлап төмен түсіп, сөйтіп жаңа канатный жол бар. Сол канатный жолмен жаңағы Шымбұлаққа шейін демалыс орнына шейін жетіп алып, демалыс орнына қойын медеуге дейін жетіп алуға болады. 5-ке дейін істейді ол жер, тегін. Жаңағы ол канатный жолмен көтерілу ақша, қайту тегін. Ой, қайтқан кезде ешкім билет сұрамайды. Енді келесі жолы бұйыртса сөйтіп келем ба деген ой болып тұр. Енді оны жазға қалдырам, бұйыртса келесі менің баратын жағым, Алла қаласа, Көкжайлау.